Жадырап жаз келді, табиғаттың осы бір мезгілін ең алдымен балалар асыға күтеді. Өйткені бұл санасын сабақтан арылтып, алаңсыз балалық шақтың аралында сайрандайтын уақыт. Алайда жазғы демалыстың қызығы мен шыжығы қатар жүретіні тағы бар. Баламыздың қайда және кіммен демалған жөн, біз демалысты пайдалы әрі қызықты өткізіп жүрміз бе? Жастөрен бағдарламасының кезекті саны балалардың жазғы демалысы жайлы болмақ. Кекілін күнге сүйдіріп, табанын құмға күйдіретін ойын баласы үшін бұдан асқан қызықты шақ болмас. Сондықтан балалары қайда және қалай демалады деген сауалдың туындауы заңды. Балалардың демалысын ұйымдастыру қашанда маңызды мәселенің бірі болып саналады. Жыл сайын демалыс уақытындағы балалар мен жас өспірімдердің толық демалулары үшін елімізде түрлі жұмыстар атқарылады. Танымал тұлғалардың айтуынша, баланың 3 айлық жазғы демалысы ауылда ата-әженің жанында өткені дұрыс деп санайды. Сол бір апта бір 10 күн ауылда болсақ, сол өмірі есінен кетпестей болып бір жақсы демалып болады. Одан кейін қалған уақыттарын көбіне қалада өткізеді. Мектептің ішінде де өзінің мектептің лагері бар, сол лагерге қатысады. 3 айдың қалай өткенін білмей қалады ғой бала. Біз өзіміз мына саябақтың қасында тұрамыз өзі. Дәл жанымызда, сондықтан күнделікті саябаққа апарып ойнады қызымызды, түрлі аттракциондарға мінгізіп. Аквапаркі бар ішінде, соған шомылады, сол. Енді біз балаға өте көп көңіл бөлеміз, негізі уақытымызды көп бөлуге тырысамыз. Бала жыл бойы мектепке барып, енді кішкене ойнағысы келеді, ойын баласы ғой. Сондықтан да енді үйірмелерге береміз деп айта алмаймыз, бірақ мен өзім үйде қызыма түрлі есептер беріп, диктант жаздырып, өзім айналсам, ол жағынан сәл кішкене еске салып қоямыз да арасында. Бірақ ойнасыншы деймін, жаз бойы есіктің алдында құрбыларымен ойнап, таң атқаннан кеш батқанға дейін ауылда болсын, қалада болсын, ойнасын дейміз, ойнығаны болсын дейміз. Сол баланың балалығын тыйдым дегенше даналығын тыйдым десеңші дейді ғой қазақ. Сондықтан да бала болып қалағанша ойнағанға не жетсін? Оны шектеп жазын күні 3 ай демалыстың кезінде сен анаған бар, наған бар, мына есепті шығарды дегенге шынымды айтсам, мен өз басым қарсымын. Оның үстіне қазір көп балалар жаңағы ұялы телефонын шұқып отырады, күннің көзін көрмейді ғой шыны керек. Далада ойнаса қуанатын болдық та. Бұл балақайлар жыл сайын жазғы демалысты атасы мен әжесінің жанында өткізуді әдетке айналдырған. Олардың әрбір тәтті қылығы, әрбір жетістігі үлкендерге қуаныш сыйлайды. Немерелерін көріп мәз болған ата әжесі де балаларға демалыс кезінде барынша өз тілінде сөйлеп, ұлттық тәрбиені қалыптастыруға зор күш салатындықтарын айтады. Біз интернатта оқығандықтан ба, біз ұйымшыл болып өстік. Сондықтан мен, Тойлыбай, Әбіш деген үшеуміз жаз кезінде кәдімгі кірпіш қалап ауылдың кірпіштерін құюшы едік. Әрине олар енді біз ақша үшін емес, ағайындарға көмек ретінде. Сосын, ай сендер интернатта оқисыңдар ғой, жол күрелерің деп Ірсімәт деген бабамыз қолымызға, қалтамызға алмасақ ұялып, қолымызға алмасақ қалтамызға салушы еді. Жол күрелерің басқа бір зат кітап аласыңдар деп. Сонда еңбекпен өтуші еді, бірақ солда таңертеңнен кешке дейін әрине еңбек етпейміз. Кешке бір кітап оқитың кезі болады, дайындалады. Мысалға мен өзім 4-ші класта біздің кезімізде 100 есеп деген Қазақстан пионері деген газет болды. 50-ден астамын шешкен бала оқушы Алматы қаласына мектепке алынады деген төменгі жағында жазу бар екен. Соны оқып мен 100 емес 80-нен астам шештім есепті. Біз әжемен бешбармақ, палау, салат істейміз, самса істейміз, бауырсақ пісіреміз. Маған ұнайды атам мен әжемен. Жазғы демалыс балалардың жылдық бос уақытының айтарлықтай бөлігін алады. Ол мектептегі сабақтан көрі баланың еркіндікке, өз үшін қызықты істер мен армандарын жүзеге асыратын кезең. Сол себепті бала уақытын ойынмен, теледидар көрумен ғана емес, бір ауық ой және дене еңбегімен шұғылданып, үлкендерге көмектескені жөн. Еңбек түбі береке демекші, жастайынан еңбекке баулып өскен бала болашақта қандай сын кездессе де
кезде сынып кетпеуге бейімделеді, дейді ғалым қоғам қайраткері Асылы Османова. Жазғы демалысты шын бала өз дәрежесінде демалып, өз дәрежесінде болу үшін ол балаға біз жақсы бағыт-бағдар беруіміз керек. Баланың бойындағы бала кезінен, жас кезінен, тіпті бесікте жатқан кезінен баланың бойына, ұлттың бойындағы адами асыл қасиетті, яғни рухани дүниені оның қанына, жанына сіңдіре білуіміз керек. Сонда бала жақсы болады да, ал енді жазғы кездегі демалысты лагерлер болама, лагер болмаса тіпті үйінде болама, тіпті басқа бір ауылда барама. Мысалы, біздің бала кезіміздегі қаланың балаларының барлығын, көпшілігін ауылдағы ата анасына, әжелеріне апарып салатын. Сол кезде ешекке мінсе де, атқа мінсе де еркін жүріп, еркін жүретін. Ал бүгіндегі бір бала, екі бала болады да, соның көз алдынан өздерінше кетірмей, оның барлық айтқандарын істеп, мәпелеп сөйтіп отыра. Жоқ, үйтпе керек. Баланы кішкентай кезінен бастап, сондай еңбекке баулуымыз керек. Сен ана жерде ғана өзінің жеп ішкен ыдысыңды алып орнына қой, шамасы келген жуып орнына қой деген бұл да еңбек. Жыл сайын елімізде әр түрлі үлгідегі 1000-нан астам лагерлер жұмыс істеп, 1 миллионнан астам балалар демалады. Балалардың жазғы кезде демалуы үшін лагерлердің екі түрі болады – мектептегі және қала сыртындағы. Өкінішке орай, көптеген қала сыртындағы лагерлердің жолдамасы өте жоғары, халықтың қалтасы көтере бермейтіндігі анық. Мұндай жағдайда балалар мен ата-аналарды жазғы мектеп лагерлері құтқарады. Онда әдетте 1 мен 4-ші сынып оқушылары белсенді демалып, денсаулықтарын қалпына келтіреді. Десе де үлкендердің айтуынша, қазіргі балалардың балалық шағы бақыт пен шаттыққа толы, дейді. Енді мынау қазіргі балалардың балалық шағы өте жақсы. Қанша дегенмен қазір заман жақсы, заманның осындай бір тыныштықта неде жақсы болып тұрғанына мынау өте қуанамыз. Балалар енді келгенде тіпті бұрынғыдай біздің өмірімізге қарағанда бұлардікі енді өте жақсы ғой. Мынау біз баяғыда каникулға шықсақ, мамаларымыз енді мынау үйді ақтау, үйді жинау, кілем жуу далада сол уақыттарды күтіп жүреміз, күтіп жүреді ғой әке шешемізді. Қалай каникулға шығамыз, сосын әке шешеге көмектесу деген сондай әйтеуір қайткенде әке шешеге бір жәрдеміңді тигізу болып тұратын. Ал енді қазіргі жастар енді өзіміздің балдарымызда ондай көп қиыншылық көрген жоқ. Енді ол қалқозда біздікі каникулда сол үйдің жұмысынан қалған не қылсақ, енді бір ай бірінші осы каникулдың бірінші айларын үйде өткізгенменен ар жағында екі айды қырманда жұмыс істер едік. Әйтеуір кішкене де болса әке шешемізге пайда тигізіп, формамызды алуға, кітабымызды алуға дегендей. Сондай ауылдық жерде мен өзім сол уақытты сағынамын, өте жақсы уақыт болатын сондай. Қызым мектепті бітірді, бірінші сыныпты. Енді өзім қолөнерді, өзі жақсы көреді қолөнерді. Сол себептен жаңағы түрлі заттар өзім әкеп беремін дүкеннен, сол қолөнерді жасап, уақытын тиімді пайдаланса деймін. Ал қалған екі балам, екеуі бала бақшаға барады. Енді осы екі айға каникулға шығамыз. Жыл сайын міндетті түрде балаларды ауылға апарамын. Яғни ауылда таза ауа, табиғи өнім, ата-апасының жәнінде жүрсін. Сосын ол жерде жаңағы ауылда көрші қолаңдар жаңа той болып атады, бет ашар, соның бәрін қазақтың салт-дәстүрін көрсін деп мен міндетті түрде өзім бірге үш баламен жыл сайын ауылға барамын. Сол жерде жаңағы ата-енем тұрады, жылқыны сауады, бие байлайды. Сол жерде саумал ішіп, қымыз ішіп, балаларымды ойнатып, солармен бірге барып келемін. Енді қалада тұрғаннан кейін бұл жерде ойлаймын, енді балалар ауылды көру керек, ауылда болу керек деп. Лагер кез келген балаға өзін көрсетуге, ойын арқылы ақыл ойын жан жақты дамытуға мүмкіндік береді. Алайда ұлттық сана сезімді қалыптастырар, ата мен әженің мектебінің орны бөлек. Ендеше бауыр еті баламыздың болашағының жарқын болуына демалысының да қатысты екенін ұмытпайық.